Қазір бірінші амандасып алайық. Сәлеметсіздер ме, балалар? Сәлеметсіз бе, апай? Жақсы. Бүгін балалар сендермен біз ұйымдастырған іс-әрекетінде музыкалық аспаптармен танысамыз. Ал бірінші танысар алдында бірінші жаттығу алайық. Қазір музыка қояйық. Сендермен музыкалық жаттығу жасалады. Ал енді бүгін сіздермен балалар біз музыкалық аспаптармен танысамыз. Қазір бірінші біздің аспабымыз ол мынандай бубен деп аталады. Дөңгелек сылдырмақтары бар.
Dауысы мынандай. Бұл аспапты біз қалай ойнаймыз? Соғып ойнаймыз. Ұрмалы аспап, яғни. Ал келесі аспабымыз бұл бубенцы деп аталады. Бұнда нелер орналастырылған? Қоңыраулар кішкентай, иә? Кішкентай қоңыраулар. Оны біз сілкіп ойнаймыз. Сілкімелі аспап. Бұнда бубенцы деп аталады. Және бұл біздің кішкентай аспабымыз қоңырау деп аталады. Қоңыраудың атын естіді ме? Шылдырлайды, шылдырмақ сияқты. Қоңырау деп аталады. Ал бұл аспаптар бізде маракас деп аталады. Ағаштан жасалған маракас деп аталады. Енді дауысын тыңдайық. Дауыстарын балалар аспаптың есімізде сақтаймыз. Маракас айтамыз, әне. Маракас деп аталады. Жақсы. Ал бұл бізде қасықтар деген аспап. Бұл да неден жасалған? Ағаштан жасалған. Дауысын тыңдайық. Дауысын есте сақтап алыңдар, иә? Бұл қасықтар деген аспап. Ал мынау бізде барабан, иә? Барабан қандай аспап бізде? Қалай ойнайды? Ұрмалы аспап. Ұрып ойнайды, иә, соғып. Ал бұл балалар бізде металлофон деп аталады. Ол бізде аспап. Мына пернелері темірден жасалған. Сондықтан ол металлофон деп аталады. Металл деген қазақша темір, иә, темірден жасалған. Міне, темірден жасалған. Қазір оның біз дауысын тыңдайық уже. Есін сақтадыңдар ма? Ал мынау бізде балалар ксилофон деп аталады. Ксилофон айтамыз яғни. Ксилофон. Металлофон мен ксилофонның айырмашылығы балалар. Айырмашылығы екеуі ұқсайды ғой? Ұқсайды. Түрлері де ұқсайды, түстері де ұқсайды. Бірақ айырмашылығы бар. Металлофон темірден жасалған пернелері, ал ксилофондікі ағаштан жасалған. Бұның дауысы өзгеше. Тыңдайық міне. Басқаяқ дауысы. Ал металлофондікі темірден жасалған аспап, ол өзгеше. Сонымен біз сендермен аспап, 8 аспаппен таныстық. Мынау бірінші аспап қалай аталады? Барабан. Дұрыс айтасыңдар. Мынау ше? Жоқ. Қалай аталады бұл? Шу аспап бізде. Ал мынау? Соғып ойнайтын қалай аталады? Бубен. Ал мынау бубенцы деп аталады. Екеуінің есі ұқсайды, атауы. Бубен, ол мынандай дөңгелек. Ал бубенцыда көп қоңырау бар, иә? Бубенцы және бубен. Есте сақтаймыз. Ал қандай аспап? Қасықтар. Дұрыс, қасықтар. Бұны сіздер білесіңдер. Ал мынау маракас. Айтамыз. Маракас. Маракас. Оның дауысын тыңдадыңдар ме? Әдемі дауысы? Ал мынау бізде кішкентай аспап. Қоңырау. Дұрыс айтасың. Қоңырау. Ал енді балалар, қазір біз сендермен осы аспаптардың ойналық дауысын қазір тыңдаймыз сендермен. Мен қазір осы аспаптардың дауысын қоямын. Ал сендер қандай аспап ойнап жатқанын тауып маған айтып бересіңдер, жақсы ма? Қайсы аспап деп ойлайсыңдар? Қасықтар, иә?
Қазір енді көрейік. Бұл қасықтан ба, әлде басқа аспаптан? Қасықтан. Бубен. Жоқ. Қайсы аспап? Темірден жасалған? Аспап. Жоқ, темірден жасалған аспап. Қандай аспап? Металлофон. Әне көрейік, металлофон ба қайсы екен? Әне. Көрдіңдер ме міне? Перделері бәрі металдан жасалған, не? Темірден жасалған. Қайсы аспап деп ойлайсыңдар? Сылдырлап ойнайық. Бубен. Жоқ. Бубенцин. Бубенцы деп айтасыңдар. Ал көрейік әне. Қазір көресіңдер, міне, дұрыс айтасыңдар. Бұл бубенцы деген аспап, иә? Дауысын тыңдап алыңдар, сылдыралған. Жақсы. Ал келесі аспап. Қандай аспап? Қоңырау. Қазақ айтамыз. Қоңырау. Көрейік қазір қайсы екен. Қоңырау ма әлде бубенцы ме? Дұрыс айтасыздар балалар, бұл қоңырау. Бұл ксилофон. Дұрыс айтасың, Ислам. Аңдау ше? Барабан. Дұрыс айтасыздар, барабан. Бұл енді ойнап жатқан маракас. Маракас. Маракастың суретін қарап, есте сақтап алыңдар міне. Әртүрлі болады маракастың түсі әртүрлі. Бірақ дауысы бір, иә? Ағаштан жасалған, иә? Жақсы балалар. Міне, сонымен біз сендермен 8 аспаппен таныстық. Енді қазір біз сендермен осы аспаптарды алып, қазір оркестр ойнаймыз. Қазір ортаға Ануар, Ислам және Мүслім шығады. Келдір. Ұлдар бізде балалар. Барабанда ойнайды. Нәжіге жат шеңберге тұрамыз. Бірінші болып барабанда тұрады. Ойнаймыз. Келіп Ануар тұрады Нәжіге. Ануардан кейін Мүслім тұрады. Тұрамыз, бірақ ашаққа қарап тұрамыз, ашаққа. Так, және Мүслімге барабан, Исламға тоже барабан береміз. Ұлдар бізде барабанда ойнайды. Топпаймыз. Келесі бубенцийді бізде ойнайды Нармин. Енді бубенді Нармин тебе ғой. Ойнамаймыз содан. Нармин. Ақшатыңыз. И Алина келеді. Ойнамаймыз содан. Келесі қоңырауға. Қыздар келді.
Al енді қазір балалар мынандай ойын ойнаймыз сендермен. Қазір мен сендермен бұл аспаптарда ойнаймын. Сиқырлы үйшіктің ішінде. Ал сендер бұл қандай аспап ойнап жатқанын маған тауып, мына біздің сиқырлы дөңгелегімізде көрсетеміз. Мен шақырамын. Қай аспаптың дауысы ойнайды, сол аспапты мына жебемен бүйтіп айналдырып көрсетеміз. Жақсы ма? Ал мұқият тыңдаймыз. Бірінші аспапты тыңдаймыз. Мен сосын шақырамын. Нарми бірінші шығады тәнекей ортаға. Бұл жерден сол аспапты маған көрсет. Жебені айналдыр. Жоқ, жебені сол аспапқа айналдырып апарасың. Кәне, қайда қасықтар? Қасықтардың суреті қайда? Айналдыр, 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 қасықтардың суретіне апар. Жақсы, Нарми, отыра ғой. Келесі аспаптың дауысын тыңдаймыз. Мұқият, орнымыздан айғаламаймыз. Мен өзім шақырам, қарап отырам. Кім жауап берген? Дұрыс Ануар. Беле ғой Ануар. Бубенді бұл жерде маған отырма. Тұр. Жебені айналдырып көрсет. Қайсы бубен? Жақсы. Суретіңде білесіңдер, ұша танисыңдар, я? Ал, отыра ғой. Келесі аспап. Келесі аспапты тыңдаймыз. Жоқ. Ислам келе ғой. Ислам келеді. Сол аспапты бұл жерде маған көрсетеді. Жақсы. Неден жасалған? Темірден, я? Темірден жасалған. Отыра ғой. Ал, келесін тыңдаймыз. Мұқият тыңдаймыз, балалар. Ақжарқын келе ғой. Ал, мына жерде маған барағанның суретін көрсет. Айналдыр жебені. Дұрыс, жақсы. Отыра ғой, Ақжарқын. Тыңдаймыз. Келесі аспап.
Maracas, terus Narmin. Maracas, Narmin tidak baik. Kursi pertama, kaidah. Alasan dasarnya asal. Terus, ini yang Maracas itu sudah itu Narmin kursi itu berapa Narmin? Harga itu minus. Silapun aja nak kira apa yang ni? Silapun kursi juga ni. Silapun kaidah. Terus, jaksa. Otra boy. Harga itu minus. Apa salah? Tidak betul. Kursi. Terus, Rahmi, otra boy. Alginde, tabi berasap kaldı bizde. Terus, tidak bangun kursi. Terus, jaksa, otra boy. Biz o'smen segіз aspabмен tanıştık ya. Al, жақсы. Endi Narmin'in sonuna turamız. Narmin'in sonuna turamız. Çarşemberge keldi. Narmin'in sonuna жүреміз. Жүреміз. Келді тұрамыз Çarşemberge. Тұрамыз да? Жоқ, жоғары келді Нарmin. Басталды. Çarşemberge тұрайық кәнекей. Мына жақ жақындаңдар. Қыздар юбкаларын астайды, ал ұлдар артында астайды. Жақсы бір жасамыз. Қазір мен музыкасын қоямыз. Біз қазір сендермен тәрбиеші апайым деген әнді орындап береміз. Ballar жақсы. Енді шемберге тұрайық, қолымыздан ұстап, келдерге қарай. Кәдімгі аяғын қолымыздан ұстап. Сұраймыз кәдімгі Ислам. Ал балалар, бүгін біз сендермен ұйымдастыру іс-әрекетінде аспаптармен таныстық, иә? Ал енді сендер маған айтыңдар, қандай біз аспаптармен таныстық? Нармин айтшы, қандай аспап? Атай ғой бір аспапты? Барабан. Адина, айта бай. Қандай аспаппен таныстық? Силафон, дұрыс. Мүслім. Ары қарай кәлекей, ақшарқын қандай аспаппен? Қасықтар, дұрыс. Тағы да қандай балалар аспаптармен?
темірден, ал ксилофон ағаштан жасалған. Және тағы қандай аспаптар бізде? Былай ойнайтын қоңырау. Ал былай соғып ойнайтын бубен. Ал көп қоңыраулар бар, ол бубен, слей. Дұрыс айтасыздар балалар. Жақсы, бүгін біз сендермен музыкалық аспаптармен таныстық, иә? Бүгін сабаққа қатысқандарың үшін сендерге көп рахмет. Ал қазір мен музыка жағамыз. Нармен ұзына шеңбер бойынша жүреміз. Шеңбер бойынша нармен ұзына. Нармен ұзына. Сау болыңдар.